таяу шығыста хамас тобы мен израильдік әскерлер үш күндік гуманитарлық бітім жасастан бұл туралы біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы пан ги мун мен ақ үйдің ресми өкілі джон керридің бірлескен мәлімдемесінде айтылды оған сәйкес сараптар жұма күні сағат 8-ден бастап 72 сағат бойына бір біріне қарсы қару көтермейді бұл уақыт ішінде палестиндіктерге гуманитарлық көмек жеткізіліп жаралыларға дәрігерлік жәрдем көрсетіледі ал ең бастысы мұнда таяуда зымыран тиіп зақымдалған аймақтағы жалғыз электростанциясы жөнделетін болады соңғы ақпаратқа сәйкес қарсыласушы тараптар мысырда бейбіт келіссөздер өткізу туралы да ымыраға келген бірақ бұл тікелей емес мысырдың арағайындық өтуімен жүргізілетін келіссөз болмақ